жерлердің заңы бойынша өзінің тәртібі бар, арнайы жаңағыдай өңдеуден өткізіледі денесі. Коронавирус пандемиясы басталғалы облыста бірінші рет өлім жағдайы тіркелді. 65 жастағы зейнеткер жансақтау бөлімінде көз жұмған. Балаңызды бақылаңыз. Облыс аумағында демалыс жедел алдын алу шарасы басталды. Армыстар эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Ақтөбе Орынбор тас жолында болған жол апатынан 3 адам қаза тапты. Қайғылы жағдай кеше кешке болды. Лада 21705 көлігінің жүргізушісі 35 жастағы әйел рөлге ие бола алмай теміржол қоршауына соққан. Кейін жолдың қарама қарсы жағына аударылған. Жүргізуші әйел мен екі жолаушы сол жерде жан тапсырды. Сотқа дейінгі тергеу басталды. Жыл басталғалы облыста 235 жол апаты болып, 44 адам қаза тапты, 320 адам жараланған. Қазақстанда коронавирустен қаза тапқандар саны 83-ке жетті. Соңғы бір тәулікте тағы 6 адам қаза тапты. Алматы қаласында 56 жастағы ер адам мен 49 жастағы әйел, Ақтөбеде 65 жастағы ер адам, Павлодар облысында 66 жастағы әйелді және Атырау облысында 2 азаматты дәрігерлер аман алып қала алмады. Елде бір тәулікте тағы 383 адамнан вирус табылды. Өсім 2.6%. Бұларды қосқанда Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны 15.000-нан асты. 9.000-нан астам адам жазылды, ал бір тәулікте коронавирусты симптомсыз тасымалдаушылар саны бірден 600-ге өсті. Ведомство аралық комиссияның хабарлауынша, елімізде 3-ші маусымнан бері COVID-19 дердің симптомсыз тасымалдаушылар саны 5492-ге жетті. Коронавирустан облыста бір адам көз жұмды. Соңғы уақытта індет жұқтырған ақтөбеліктердің арасында жағдайлары нашарлағандар көбейген. Жансақтау бөлімдерінде 16 адам жатыр, 6-ауы өкпені жасанды тыныс алдыру аппаратына қосылған. Коронавирус пандемиясы басталғалы облыста бірінші рет өлім жағдайы тіркелді. 65 жастағы зейнеткер жансақтау бөлімінде көз жұмған. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев, ер адам індет белгілері біліне бастаған алғашқы 4 күнде үй жағдайында емделіп уақыт жоғалтқанын айтады. Маусым айының басында ауырған, 4 күн бойы үйінде жатып ем алған, содан дене қызуын көтеріліп, тыныс алу жетіспеушілік белгілері пайда болғаннан бастап жедел жәрдем бригадасын шақырып осы инфекциялық госпитальге түскеннен бастап, сол 5-нен бастап 8-ші маусымға дейін реанимация бөлімінде жатты. Бірақ енді жасалған емдік шараға қарамастан жағдайы күрт нашарлап, тыныс алу жетіспеушілігінің белгілерінің артуына байланысты көз жұмды. Негізгі диагнозы осы коронавирустық инфекция, екі жақтық субтотальдық пневмония, тыныс алу жетіспеушілігі үшін сатысы және негізгі өлім себебі осы көп мүшелік жетіспеушілік. Мәйіт қорымға жерленеді. Марқұм коронавирустан қайтқандықтан денесі жер қойнына тапсырылмас бұрын зарарсыздандырылады. Жерлердің заңы бойынша өзінің тәртібі бар, арнайы жаңағыдай өңдеуден өткізіледі денесі. Және мына жерлеу рәсімінде де өзінің ерекшеліктері бар. Оның тек қана жақын туыстары барады. Және оның жерлеген адамдар да арнайы киім киіп. Бұл енді бөлек жерлеудің қажеттілігі жоқ. Жалпы мына адам жерлейтін мәйіттер арасына жерлеуге болады. Бірақ бүкіл санитарлық эпидемиологиялық норманы сақтау арқылы ғана жүзеге асыру керек. Стационарларға түсіп жатқан науқастар арасында жағдайларының ауырлауы жиілеп кеткен. Қазір реанимацияларда 16 адам жатыр, оның 6-ауы өкпені жасанды тыныс алдыру аппараттарына қосылған. Жалпы бүгінге дейін қауіпті індетті жұқтырған ақтөбеліктер саны 685-ке жетті. Оның 147-сінде инфекция симптомсыз, 538-сінде белгілері байқалған. 390 ақтөбелік қазір үйінде, 271-і ауруханалардан жазылып шықса, 122-сі жағдайларының жақсы болуына орай амбулаторлық ем алуға ауыстырылған. Коронавирус жұқтырған 54 баланың 50-і ауруды жеңіп шықты. Қазір инфекциялық ауруханада 4 бала емін жалғастырып жатыр. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алу мақсатында облыс аумағында демалыс жедел алдын алу шарасы басталды. Айдың аяғына дейін полиция инспекторлары аулаларда, саябақтарда жастар көп жиналатын орындарда рейдтік қадағалау жұмыстарын жүргізеді. Алғашқы күні ақ полиция бөліміне кәмелетке толмаған 83 бала жеткізіліп, 12 ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылды.
тәртіп бұзушылықтың басым бөлігі облыс орталығында тіркелген. Бұған себеп, жазғы демалысқа шыққан балалардың көбі қалаға қыдырып келіп жатыр. Кеше кәмелетке толмаған 16 жасөспірім және 14 қолайсыз отбасы полиция есебіне алынды. Тәртіпке бағынбағандарға бірінші ескерту жасалады, ал бір жыл көлемінде қайталанатын болса, 7 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Сол аралықта ювенал полиция инспекторлерімен рейдтік іс-шаралар, яғни адам көп жиналатын жерлерде, парктерде, сверлерде іс-шаралар ұйымдастырылып, рейдтік шаралар өткізіліп жатыр. Аталған бірінші күнінде 83 жасөспірім ішкі істер бөліміне алып келініп, оның 81-і, яғни ата-анасының қарауынсыз жүрген үшін. Сонымен қатар 12 ата-ана бала тәрбиесімен айналыспаған үшін жауапкершілікке тартылған. Рейд кезінде кәмелеттік жасқа толмаған балалар түнгі сағат 11-ден кейін үлкендердің қарауынсыз көшеде жүрген. Мамандардың айтуынша, 18-ге толмаған бала белгіленген уақыттан кейін заңды өкілдерінің қарауынсыз жалғыз жүрмеуі керек. Қазір балалардың бос уақыты көп. Сол себепті тәртіп сақшылары ата-аналарға аса сақ болуды ескертеді. Жедел алдын алу шарасы маусымның 30-ына дейін жалғасады. Әлия Мырзағалиқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандарды емдеуге гидроксихлорохин және хлорохин препараттары қайтадан қолданылады. Бұған дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл дәрілерді клиникалық сынақтан өткізуді қайта жандандырғаны себеп. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Людмила Бюрабекова мәлім етті. Ол сонымен қатар елде COVID-19 инфекциясын анықтап емдеу хаттамасы жетілдіріліп жатқанын айтты. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановқа пневмония деген диагноз қойылды. Бұл туралы министрліктің ресми өкілі Диас Ахмет Шарып хабарлады. Қазір министр ауруханада коронавирус инфекциясымен пневмониядан емделіп жатыр. Дәрігерлер оның жағдайын қазір орташа ауыр деп бағалап отыр. Ем клиникалық хаттамаға сәйкес тағайындалған. Біртанов вирусқа қарсы терапияны жақсы өткеріп жатыр, деді Ахмет Шарып. Министр коронавирус инфекциясына қарсы күрес штабының жұмысын онлайн тәртіпте бақылауға алған. Денсаулық сақтау министрінің міндетін уақытша вице-министр Ләззат Ақтаева атқарады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Пекинде коронавирус инфекциясының жаңадан белең алғанын алаңдаулы. Қазір ұйым Қытай билігімен тығыз әріптестік байланыс орнатып, аурудың өршу себебін анықтап жатыр. Қажет болса қосымша көмек көрсетілмек. Пекиндегі сарапшылар саны да өсірілмек. Әзірге денсаулық сақтау ұйымы тергеудің барысын бақылап отыр. 13 маусым күні Пекиндегі көтерме базардың бірінен коронавирус анықталды. Базарды уақытша жауып, сауда қатарлары орналасқан ауданда әскери тәртіп енгізілді. Жексенбі күні Пекинде 75 мыңнан астам адам тест тапсырған, 29 адамнан вирус табылды. Қазір Қытай астанасында ауру жұқтырғандар саны 499. Италияда кешеден бастап карантин шектеулерін жеңілдетудің соңғы кезеңі күшіне енді. Алайда Римде жаңадан екі ауру ошағы анықталды. Бір ел астанасының оңтүстігіндегі көпқабатты үйде полиция ғимаратты қоршап оқшаулап тастады. Ескі үйде дәретхана мен жуынатын жер ортақ. Пәтерлердің көбін оңтүстік Африкадан жеткен заңсыз мигранттар жайлап алған. Екінші ошақ қаланың батысындағы ауруханада. Емдеу мекемесінде коронавирус жұқтырғандар саны 100-ге жеткен. 5 адам қайтыс болды. Енді Рим билігі шектеулер азайса, ауру одан сайын өрши мүмкін деп қауіптеніп отыр. Әлемдегі компаниялар коронавирусқа қарсы вакцина жасап шығару үшін жарысқа түсіп жатыр. Британ-швед бірлескен AstraZeneca фармацевтикалық компаниясы Еуропа одағына 400 миллион дозасын жөнелтуге уәде беріп отыр. Ұлыбритания мен ақштан да тапсырыс алып үлгерген. Вакцинаның алғашқы партиясы жылдың соңына дейін жетуі тиіс. Екпені Оксфорд университетінің зерттеушілер командасы жасап жатыр. Еуропада компания мен Италия, Франция, Германия және Нидерланд келісім жасаған. Алайда ғалымдар тобы AstraZeneca компаниясының вакцинасы ғана нарыққа жылдам түскелі отырғанына күмән білдіріп отыр. Осы айдың басында халықаралық саммитке қатысушылар вакцина жасауға 9 миллиард доллар бөлуге келіскен болатын. Қарағанды облысында Қазмарганец кәсіпорнының 33 қызметкерінен коронавирус анықталды. Бұл туралы Еуразиялық топтың баспасөз қызметі хабарлайды. Науқастардың бәрі вақтаға қосылар алдында ПТР тест тапсырғаннан кейін анықталған. Олармен байланыста болғандардан анализ алынды. Індет табылуына байланысты Қазмарганец кәсіпорнының жұмысы 19 маусымға дейін тоқтатылды. Қызметкерлерге жалақылары Еңбек кодексіне сай төленеді. Өндірістегі қызметкерлер саны барынша қысқартылған.
4-ші қазақстандық бітімгершілік рота Ливанға аттануға дайындалып жатыр. Ротация мерзімі тамызға белгіленген. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев онлайн-конференция барысында бітімгерлерді ауыстыру мәселесін қараған. Бұл туралы Қорғаныс министрлігінің сайтында жарияланды. 1-ші 120 әскери қызметкер Ливанға 2018 жылдың қазан айында аттанған болатын. Олар Біріккен Ұлттар Ұйымы күштерінің миссиясы сапында үндістандық батальонның құрамында қызмет етеді. Түркістан облысында тауға демалуға шыққан оқушылар жоғалып кетті. Біреуінің денесі табылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар комитеті хабарлайды. Кеше 22 оқушы мен 3 ересек адам тау бөктерінде демалуға шыққан. 9 оқушы мен 1 мұғалім тауға күндіз шыққан. 6 оқушы мен 1 ұстаз таудан өз бетімен түскен. Ал 3 оқушы адасып кеткен. Мұғалім 112 нөміріне түнгі сағат 11-ге таман хабар берген. 23 адам мен 5 техника шұғыл іздеуге шығып, түнгі 1-де жардан құлап кеткен 17 жастағы жасөспірімнің денесін тауып алды. Қалған 2 оқушы бүгін табылып құтқарылды. Балаларды тауға алып шыққан мұғалімге қатысты қылмыстық іс қозғалып тергеліп жатыр. Батыс Қазақстан облысында өз кабинетінде оқушыны ұрған мектеп директорына айыппұл салынды. Ол 202 мың теңге айыппұл төлейді. Педагогикалық лауазымдар және жасөспірімдермен жұмыс істеуге қатысты лауазымдар атқару құқығынан 2 жылға айырылды. Оқиға қоңырау кезінде болған. 11-ші сынып оқушысын тәртіпсіздігіне байланысты кабинетіне шақыртқан директор оны бірнеше рет ұрған. Сот мұндай құқық бұзушылықтардың алдын алу үшін Батыс Қазақстан облыстық білім басқармасы басшысының атына жеке қаулы шығарып, оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуді және мұғалімдер арасында білім туралы заңның талаптарын сақтау жөнінде түсіндіру жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Жарнамадан соң көретін ақпараттар легі. Көлігі жоқ адамдарда тегіс жолмен жүретін болды. Қалада тротуарлар салу басталды. Талап қатаң талапкер ұбытыға рұқсат етілмеген зат алып кіргендер ақылы сынақтан да шеттетіледі. Гулять так гулять на природе. Ресторан «Зимний сад» приглашает вас на летнюю площадку. Наша летняя веранда совмещает комфорт ресторана с удовольствиями пикника. Аромат шашлыка и люля-кебаб стал еще аппетитней среди цветов и тенистых аллей. Чистота водопада, прохлада напитков, блюда восточной и европейской кухни. А в шаге от вас крытый зал ресторана с зажигательным танцполом. «Летний сад» – продолжение «Зимнего сада». Устройте свой праздник на воздухе. Вход. Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. 3W.rikatv.kz сайтында. Rikatv.kz сайтында. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Хабардар бол. Тонуста бол. 101.4 FM Ақтөбе радиосы. 101.4 FM Ақтөбе радиосы. Жаяулардың өрісі кеңейетін болды. Қалада тротуарлар салына басталды. Жол жиектеріне тас төсеу жұмыстары осы айдың басында басталған. Жыл соңына дейін 18 мың шаршы метр тротуар төселеді. Бөкенбай Батыр көшесі аэропортқа баратқан тұстарда салынып жатыр. Және Айтекеби көшесі, Гастелло көшесі, Ташкентская көшесі, Нұрсити ауданында, бірінші мүлтек ауданы, емені бірінші микрорайонында 312-ші атқыштар дивизиясы автовокзал тұсында, Қаратай Батыр көшесі, Пугачев көшесі, Тембинская, Несаезова, және 12-ші микрорайон, 62-ші школаның тұстарында, жақын тұстарында. Бұл мақсатқа бұл бюджеттен 226 миллион теңге қаржы бөлінген. Тротуарлар төсеумен екі мердігер мекеме айналысып жатыр. Олар Нұрлы Таң және КМК Строй жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері.
Қаладығы ақша айырбастау пункттерінде ақш доллары 407 тенгеден сатылып жатыр, ал кейбір банктерде ақш валютасын сату 408 тенгеге дейін шарықтаған. Сонымен қатар евро 460-461 тенгеге, ресей рублі 5 тенге 86 тиынға, кей жерлерде 6 тенгеге сатылуда. Кейбір ақша айырбастау орындары уақытша жұмысын тоқтатқан. Олардың қатарында бұған дейін тұрғындарға белсенді қызмет көрсетіп келген пункттер де бар. Қазақстан ұлттық банкінің кешегі мәліметі бойынша тенгенің нарықтық баға бір аптада 0,9 пайызға әлсіреген. Америка доллары 405 тенге 8 тиынға бағаланып, 1 тенге 7 тиынға көтерілсе, евро 455 тенгеден саудаланып, 1 тенге 4 тиынға арзандаған. Ресей рублі де 5 тенге 76 тиыннан сатылып, жарты тиынға арзандаған. Талап заң бұзылып, аудиториядан шығарылған талапкер ОБТ тапсырудан бір жылға шеттетіледі. Ал ата-ана тест тапсырып жатқан баласын үйінде отырып ғаламтор арқылы бақылай алады. Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеудің жаңалықтары бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен онлайн брифинг кезінде айтылды. Облыста 5739 түлек ОБТ тапсыруға өтініш берген. Тестілеу 21 маусымда басталады. Облыста ұлттық бірыңғай тестілеу 21 маусым мен 4 шілде аралығында өтеді. 14 орын қазіргі карантин жағдайына сай жабдықталып әзірленген. Аудиторияларға талапкерлер әлеуметтік ара қашықтықты сақтай отырып орналастырылады. Сондықтан бұрын 100-ден аса адам сыйып жүрген бөлмелерге 50-ге жетер жетпес адамнан кіргізіледі. Осыдан лексаны да көбейіп тұр. Кеткенімізден болып, Алға, Шалқар, Құрымтау, Байғанин аудандарында екіліктен тұрса, екі потоктан тұрса. Қалған аудандарда 3-4 соңғысы 12 лектен тұрады. Яғни 12 батықтың. Ол Құтай берген жоғаным атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде орналасқан филиалды. Талапкерлерге медициналық маскалар, калькулятор, тест тапсыратын орында беріледі. Жастар өздерімен бірге тыйым салынған заттарды аудиторияға алып өтуге әрекеттенбеуі тиіс. Биылғы талап өте қатаң. Бағынғысы келмеген адам бір жыл бойы ұлттық бірыңғай тестілеуге жіберілмейді. Түлектер келген кезде кірмес бұрын жаңағы өздерінің ережемен танысқандығы туралы қолдарын қойып, тыйым салынған заттардың жоқ екенін растайды. Содан кейін барып осы тыйым салынған заттарды іздеу кезінде, егер жаңағы телефон болсын, шпаргалка болсын, заттар табылатын болса, бала тестке кірмей-ақ сол жерде акт жасалып тесттен шығарылады. Және биылғы жылы ол бала қайтып тестті тапсыра алмайды. Баланың шашпауын көтеріп, еріп жүрудің де еш қажеті жоқ. Бәрібір талапкерден бөтен адам тест тапсыратын орынға жақындай алмайды. Ал ұлттық бірыңғай тестілеу уақыты 4 сағат. Атана баласын үйінде отырып, ғаламтор арқылы бақылай алады. Аудиториялардағы бейне бақылау камералары тікелей эфирге қосулы болады. Тікелей эфирдің қандай платформаларда жүргізілетіні қосымша хабарланады. Шалғай ауылдардан талапкерлер тест өтетін орынға күні бұрын жеткізіледі. Айман Болат, қызы Жасұлан Жұбай, тәулік.